Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамында темір жол саласының 5 мамандығы бойынша жас үздік маман анықталды. Байқаудың республикалық кезеңінде барлық өңірлерден келген финалистер өз өнерлерін көрсетіп, үздік маман атағы үшін бақ сынасты. Атап айтқанда жолаушылар вагондарының жолсеріктері, станция кезекшілері, пойыз құрастырушылары, қалпына келтіру пойызының кран машинистері және сигнал беру, орталықтандыру және блоктау электриктері. Байқау мақсаты мамандықтардың беделін арттырып, еңбек өнімділігін жоғарылату және жас қызметкерлерді ынталандыру. Бірінші күні қатысушылар темір жол көлігіндегі персоналды бағалау және дамыту орталығында тестілеуден өтті. Қажетті өту балын жинаған мамандар тәжірибелік тапсырмалар кезеңіне жіберілді. Аталмыш кезең мамандандырылған учаскелерде өтті. Байқау барысында орындалған тапсырманың сапасы, қауіпсіздік және еңбекті қорғау ережелерінің сақталуы ескерілді. 2020 жылы осы байқауға филиалды қатысып, бірінші орын алып, сонымен 2 жыл карантин болып кетті, сонымен осы келіптіміз, келгенім өте қуаныштымын. Көп таныстар таптым, достар таптым, көп адаммен таныстым. Өзім келгенім өкінбеймін. Бұйырса, биыл орын аламадық, енді келесі жылы келіп орын аламыз деген үміттеміз. Конкурсты ұйымдастырған адамдарға, ағаларымызға көп рахмет. Жылда осындай конкурстар бола берсін, басымыз қосыла берсін, темір жол жасасын. Осы конкурсқа келе жатқанда осы өзім дәрежемді көрсетейін деп, Батыс аймақтық филиалының деңгейін асқақтатайын деп, көрсетейін деп осы жаққа келдім. Сұрақтардан, практический заданиялардан онда ешқандай қиындық болған жоқ. Абай атамыз айтқандай, өзіңе сен өзіңді алып шығар дегендей. Сол өзіме сеніп, осы жарысқа қатысуымда себебі бір себебі осы оған. Келешек қатысушыларға тек айтарым, осындай конкурстарға, тағы да жарыстарға қатысын деп айтам. Өткені, болашақтың кілті жастардың қолында дейді.